Ассаламу алейкум. Республикамыздың жемейтлік сияси тұрмысындағы ахметлі уақиялар менен эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дастеп бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабар хам репортажлардың қысқаша мазмұны хақында. Жахан банкі тұварында арал бойы аймағы. Жолдағы абайсызлық нәтижесінде жүзеге келетұғын авариялардың алтын алуға бағдарланған рейтіләжі. Тәлім тәрбия, білімлендіру мекемелерінің жаңа амаратлары пайдалануға тапсырылды. Мәлмекетлі қызметлер орайы 4 жаста. Үсіған басқада репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Өзбекстанның Жәһан банкі менен бірге ислесуі 1992 жылдан басланған. Оның көлемі 2017 жылдан берлі сезілерлі дәрежеде өсті. Жәһан банкінің Өзбекстандағы уәкілханасы басылығы Марко Монтаванелли башылығындағы делегация Қарақалпақстан Республикасына келіп, пайтақтымызда үкімет ағзалары қатынасуында. Өзбекстан, соның ішінде арал бойы аймағында Жәһан банкі тарапынан әмелге асырылып отырған жойбарлар һәм алдағы уазипаларға бағышланып, мәслихат сессиясын өткерді. Мәслихат сессиясына Жәһан банкі делегациясы ағзалары, Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі, министрлік һәм тиесілі мекеме өлкелердің уәкілдері, сондай-ақ Хорезм уәлаятынан да бір қатар тарау қызметкерлері видеоконференс байланыс арқалы қатынасты. Ләжді атап өтілгендей, қазіргі уақытта Жәһан банкі Өзбекстан үкіметіне 24 жойбарды әмелге асыру үшін қаржылай көмек һәм техникалық жәрдем көрсетіп келмекте. Олар тек арнан макроэкономикалық реформаларды әмелге асыру, ауыл қожалығы, денсаулықты сақлау, білімлендіру, су таминаты, энергетика, транспорт, социалық қорғау системалары, қала һәм ауыл инфраструктурасын рауажландыру, сондай-ақ COVID-19 пандемиясының бұқаралар һәм экономикаға тәсірін жұмсартуда өз үлесін қоспақты. Ләжді республикамыздың үкімет ағзалары, министерлік һәм шүлкем уәкілдері тәрепінен де арал бойы аймағын һәр тәреплеме рауажландыруға бағдарланған бір қатар жойбарлар бойынша пікір ұсыныслар білдірілді. Тикарнан Қубла Қарғалпастанда су ресурсларын басқаруды жасылау жойбары әмелге асырылып атырғанлығы һәм жойбар жұмағында үш районда су таминаты жасылануы, сондай-ақ бірнеше насос станцияларының жұмысы, насос агрегатлары тоқтатылуы нәтижесінде көп мұқтарда электроэнергия һәм пайдалану қаражетлері тежелуі атап өтілді. Міне ұсыннан келіп шыққан халда бұл бағдардағы жойбарды дауам еттіріп, Қарғалпастанның арқа районларындағы магистрал каналларын реконструкциялауға қаратылған жойбарларды қаржылай қолдап қуатлау бойынша ұсыныслар білдірілді. We're very pleased to be in Nukus with the World Bank Group team. Тикарғы мақсетіміз жаңадан әмелге асырылатын жойбарлар бойынша аймақлардан пікір ұсынысларды есту һәм талқылаудан ибарат. Тикарнан социалық экономикалық тарауларды рауажландыру бағдарында сәуетлесулер алып бармақтамыз. Себебі әзіргі уақытта Жәһан банкі Өзбекстан менен жаңа бірге ислесу бағдарламасын тасдиқлау алдында тұрыпты. Осы бағдарламада біз тек қана қаржылай жәрдем көрінісінде емес, бәлкім білім алмасуы һәм техникалық көмек көрсету бойынша да ләжіларды әмелге асырамыз. Бұның үшін орынларда мәслихатлесулер өткеріп, бар болған машқалар һәм талапларды үйреніп атырмыз. Сол арқалы қайсы жойбарларды әмелге асыру ахметлі екелігіне анықлық кіргізбектеміз. Міне бүгінгі мәслихат сессиясында да ауыл қожалығы үшін су таминатын жақсылау, ішімлік һәм ахаба суы бойынша жойбарларды дауам еттіру көлемін кеңейттіруге қаратылған бір қанша ұсыныслар білдірілді. Біз берілген барлық пікір һәм ұсыныстарды жазып алдық. Бұл ахметлі мәселелерді Ташкент қаласында өткерілетұғын сәуетлесулер дауамында ұсынамыз һәм келесі жыл тасдиқланатұғын бағдарламаға кіргізуге әрекет етеміз. Делегация уәкілдерінің республикамызға сапары дауам етіп, Қубла Қарғалпақстанда су ресурсларын басқаруды жақсылау жойбары шеңберінде әмелге асырылған жұмысларменен танысу мақсетінде Төрткіл районындағы Бостан каналындағы объектілерге баруы режелестірілген. Мемлекеттік қызметлер агенттігі 4 жаста. Бұл өткен дәуір ішінде халық жеңілдіктерді сезді ме? Әмесі неден басланды? Инсан өмірі дауамында әрбір қадамде, әрекетінде мемлекеттік ұйымларға мұрағат етуіне тура келеді. Сондықтан да мемлекет бұқара қатынастарының ашық айдынлығын тәмилеу үшін 2017 жылы Олий мәжіліске жолдаған мұрағатнамасында жұрт басшымыз мемлекеттік қызметлер системасының жаңа концепциясын алға сүрді. Әм президентіміздің басламасы менен бұдан 4 жыл алдын, анығырағы 12 декабрь күні жаңа шөлкемге
тикар салынды. Яғни мамлекетлік қызметлер агентлігі жұмыс бастады. Мамлекетлік қызметлер агентлігінің тикарға өзіпалары бюрократия ғам коррупцияның алдын алу, халқымыздың мамлекетлік үйімарға болған сенімін ақылау етіп бегіленді. Нәтижеде мамлекетлік қызметлер орайлары халықты ахметлі ғам керек болған мамлекет қызметлерін алу мүмкін болған орынға айланды. Саларға нәзер аударатуын болса, Қарғалпақстан Республикасының өзінде 17 орында мамлекетлі қызметлер орайлары жұмыс алып барып, халыққа 160 түрдегі қызметлерді артықша қиыншылықсыз. Ең ахметлісі жаса орнына қарамастан экстерриториал принципі тикарында алу мүмкіншілігіне ие болды. Әсіресе халыққа және де сапалы қызмет көрсету, олардың алысын жақын ету мақсетінде мобил, яғни көшпелі мамлекетлі қызметлер көрсету жолға қойылды. Ең алыс аймақларға арнаулы техникалар менен тәмінленген транспортларда барып, зарур болған хүжетлер бойынша мамлекетлі қызметлерді көрсетеді. Қалныкөл районында мамлекетлі қызметлер орайы да өз жұмысын 16 түрдегі мамлекетлі қызметлер менен басылаған болса, бүгінгі күнге келіп 160-тан астам қызметлер көрсетіліп атыр. Президентіміз тарапынан ілгері сүрілген халқымыз мемлекеттік ұйымдарға емес, мемлекеттік ұйымдар халқымызға қызмет көрсету сүрені астында ауыр аймақларға, алыс аймақларға барған алда бұқаралардың ұзағын жақын қылу мақсатында аймақларға барған алда мемлекеттік қызметтер көрсетіп келінбекте. Осы жылдың бүгінгі күніне шекем Қалныкөл районы мемлекеттік қызметлер орайы тарапынан бұқараларға 21800-ден астам мемлекеттік қызметлер көрсетілген. Соның 2500-і көшпелі тәртіпте әмелге асырылды. Мемлекеттік қызметлер орайына біздер әр уақыт мұрағат еткенімізде, уақытында со мұрағат еткен қызметлеріміз бойынша керекті түзетулерімізді уақытында алып отырмыз. Бұрын бұл мемлекеттік қызметлер орайы тек жеке іспілермелерге қызмет көрсететін болса, қазір халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Халықтың уақытында мұрағатларын пікіріп жатыр. Шын кеуілден тез, сапалы һәм қолайлы қызмет көрсету. Бұл тариплерді орылардағы мемлекетлі қызметлер орайларына берсек болады. Енді олардың қасына көркем, ықшам һәм қолайлы деген түсініктерді де қосамыз. Себебі әр бір аймақ ұсындай шариятларға ие жаңа ымаратларда халыққа сапалы мемлекеттік қызметлер көрсетіп келмекте. Бұлардың барлығынан көзденген мақсат болса, халықтың өз тұрмысынан разы болып жасауына ерсу. 4 жылда 40 миллионға жақын қызмет президентіміздің басламасыменен мемлекеттік қызметлерді көрсетудің мүлі системасына тикар салынды. Бүгінгі күнде мемлекеттік қызметлер орайлары тарапынан халыққа 160-тан астам қызметлер ұсынылып келмекте. Қысқа уақыт ішінде тараудың жетіскенлігі һәм алдағы мақсат уәзипаларына бағышланып, пайтақтымызда баспасөз конференциясы шөлкеместірілді. Лажға Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі жанындағы мемлекеттік қызметлер агентлігі һәм оның Қарғалпасан Республикасы басқармасы басшылары бірге істесуші шөлкем менен еліміздегі ғалаба хабар құралары уәкілдері сондай-ақ бір қатар мемлекеттік қызметлер орайы қызметкерлерінің ата-аналары қатынасты. Онда атап өтілгендей, қазіргі уақытта мемлекеттік қызмет көрсету орайлары басты диққатын халықтың уақытын үнемдеу үшін қолайлы жағдайларды жаратуға қаратқан. Бүгінгі күнде Өзбекстан Республикасы бойынша 160-ға шамалас инновациялық мемлекеттік қызметлер орайлары жұмыс алып барып, оларда адамлар 160-тан астам мемлекеттік қызмет түрлерінен пайдалана алады. Соңғы 4 жылда халықтан 40 миллионға шамалас мұрағат қабылданды. Бұдан тысқары 100-ден астам әкімшілік регламент әмілиятқа енгізілді. Нәтижеде талап етілетін хүжетлер саны 181-ден 86-ға шекем азайтылды. Сондай қызмет көрсету мүддетлері 499 күннен 271 күнге шекем қысқартылды. Ләжда Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі жанындағы мемлекеттік қызметлер агентлігі Европа ауқамы һәм Бірлескен Мемлекеттер Шөлкемінің рауажлану бағдарламасының Өзбекстанның ауылдық орындарында мемлекеттік қызметтерді көрсетуді жетілдіру һәм басқару дәрежесін арттыру қоспа жойбар тикарындағы жұмыслар бойынша да мәліметтер берілді. Лайықамыз Өзбекстанның 7-ті пилот құдытларды әмәлгі ашырылады. Қарғалпасын Республикасы 7-ті пилот құдытларының бір қысапланады. Лайықамыз бірінші өнәлішіде рақамлаштырышке көмәкләшеміз. Мысал үшін Өзбекстанды бірінші болып, ЗАК сақасыға блокчейн технологиялар жалп қылынды. Шыныңдек лицензияләштір сақасыда яңге лицензия
информационный тизими ишлаб чиқилди. Лицензия олмоқчи бўлган ташкилотлар, шахсларни электрон равишда олиши мумкин. Ўша махсус ишлаб чиқарилган тизим орқали жуда қисқа муддатда тўсиқларсиз, бюрократ тўсиқларсиз лицензия олиш мумкин бўлади. Лойиҳамиз икинчи юнәлиши давлат хизматлари кўрсатиш соҳасида ишлаётган ходимларни малакасини ошириш. Бу давлат ташкилотларини ўзлари hamda davlat xizmatlari agentligining xodimlarini turli xil o'quvlar yordamida malakasini oshirib bormoqdamiz. Shuningdek, hozirgi kunda loyihamiz doirasida malaka oshirish uchun onlayn o'quv tizimi ishlab chiqilmoqda. Har bitta xodim o'z vaqtini, o'z o'qish vaqtini o'zi belgilab, o'sha onlayn o'quv tizimi orqali malakasini oshirish mumkin bo'ladi. Баспасөз конференциясында журналистлер тарапынан тарауға байланысты бір қатар сұраулар һәм пікір ұсыныстар білдірілді. Тикарнан мемлекеттік қызметкерлер орайында ұшырасып отырған нәубетлердің санын азайту бойынша, жас үлкен бұқаралардың нәубетте тұрмауы үшін жеңілдіктер жарату бағдарындағы ұсыныстар. Өз кезегінде тарау басшылары білдірілген пікір ұсыныстар үшін журналистерге өздерінің міндеттарлығын білдіріп, бұл бағдарда жұмыстар қолға алынғанлығы һәм жақын жылдарда барлық орайларда сөз етілген мәселелер өз шешімін табатынлығын мәлім етті. Соның менен бірге Ләжда тарауда пидайы қызмет етіп кетірген бір қатар қызметкерлердің ата-аналарына міндеттаршылық білдірілді. Елімізде білімлендіру мекемелерінің сапасын арттыру жас әулеттің білімлі, кәміл инсанлар болып жетілісулер үшін әр тарапымен шарайатлар жарату мәселесіне айрықша ітібар қаратылған. Бұл бағдарда республикамыздың қала һәм районларында білімлендіру дәргайларын әмде мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлерін реконструкциялау жаңадан құру ісілері басқыш па басқыш дауам етіп жатыр. Хабаршымыз бұл бағдарда орынларда әмелге асырылып жатырған жұмыстар мысалында пікірімізді дауам еттіреді. Соңғы уақытлары білімлендіру тарауында көптеген жаңаланулар болып атыр. Тарауда білім беру сапасын жақсылау менен бірге оның материалық техникалық базасын бекемлеуге мемлекеттің тарапынан ұтпардың қаратылғалығын бүгін күні республикамыздың районларында әттек ең шеткі аймақлардағы заманауи типте салынып атырған білім дәргайлары мысалында атап өтсек болады. Қазіргі уақытта Қожайлы районындағы Саманкөл ауыл бұқаралар жиыны аймағында 12 мыңнан астам бұқаралар жасайды. Аймақта 5 мектеп болуына қарамастан халық санының көбеюіне байланысты оқушыларға қолайлылықтар жарату мақсатында 5-ші сал ұлыма білім беру мектебіне қосымша 240 орындық жаңа ғимарат салып берілді. Қазір 1000-ға жақын оқушы білім алу мүмкіншілігіне ие болды. Сантехгазмонтаж жауапкершілігі шектелген жәмиет тарапынан құрылысы алып барылған бұл ғимаратқа 3 миллиардтан астам қаржы ажыратылған. Мектептің ашылу салтанатында шығып сөйлегендер бүгінгі жаңаланулар тикарынан халқымыздың абадан тұрмысы келешек иелерінің кәміл инсандар болып жетілісуінде істеніп отырған ләжар екендігін атап өтті. Мемалар мектептің ішкі мүмкіндіктерімен кеңінен танысып, бұл жердегі оқушылар үшін жаратып берілген қолайлықтардан кеуіл толды. Президентіміздің 2020-2023 жылдарда Қарақалпақстан Республикасының комплекс ұжымдық-иқтисади ривожлантириш бойынша қарарға асосан біздің нөмір 5-ші мектебіміздің Қожайлы төменіндегі 417 орынға мөлшерленген еді. Шуңға қосымша 240 орынлы ғимарат салып беріп жатыр. Мінекей біз Саманкөл ауыл бұқаралар жиыны халқы намынан, 5-ші мектеп жамағасы намынан үкімет басшыларына рахмет айтамыз. Бұл біздерге Өзбекстан Республикасы Конституциясының байрамыға бір сауа болды деп ойлаймын. Демек, білімлендіру тарауындағы әмелге асырылып отырған реформалар келешек иелері үшін сапалы һәм қолайлы білім алу мүмкіндігін береді. Бұл бағдардағы жұмыстардың республикамыздың алыс ауылдық орындарында да нәтижелі қолға алынғандығы әр тараптан мақтауға лайық. Мектепке шекемгі білімлендіру тарауына көрсетілген ұтпардың негізінде оның көрсеткіші жоғары дәрежеге көтеріліп отырғандығын орларда пайдалануға тапсырылып отырған жаңа бақшалардың мысалында айтуымызға болады. Нөкс районындағы Бақаншақлы ауыл бұқаралар жиыны 2-ші сектор аймағында жайласқан бұқаралардың мұражайларынан келіп шығып, осы аймақтағы мәдениет ауылында 11-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемінің филиалы пайдалануға тапсырылды. Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлисі депутатлары bilan hamkorlikda o'tkazilgan sayyor qabulda ushbu qishloq fuqarolari qishloqda maktabgacha ta'lim tashkilotining yo'qligini, farzandlarini boshqa qishloqqa olib borib qiynalishayotganini bildirdi. Shundan so'ng aniqlanishicha o'tkazilgan xatlovda ushbu bino bir necha yildan beri bo'sh turganligi va qarovsiz ahvolga kelib qolganligi aniqlanib, mazkur binoda zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkilotini mahalliy byudjet, homiylar va hurmatli deputatlarimizning rahnamoligida
maktabgacha ta'lim tashkiloti barpo etildi. Shu bilan birga qishloq vrachlik punkti ham saqlab qolindi. Mana endi likta farzandlarimiz ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotida ham ta'lim olib, ham shifokorlar ko'rigida bo'lishadi. Аймақтан құрып келген жаңа ымараттың ашылуына кейін жәмешілік уәкілері аймақ тұрғылары қатынасты. Әләжа сөзге шыққалар жаңа жылы алынан аймақ тұрғылары үшін үлкен сауға болғалығын айта отырып, келешекте бұл жерде тәрбияланушы балалар мәмлекетіміздің рауажлануына өз үлестерін қосатығын ұнсалар болып жетілісуіне тілеклесілігін білдірді. Жас наушилер үшін жаратылып берілген шариаттан әсіресе олардың ата-аналары оға да қуаншылы. Мектепке шейінгі балалар бақшасының ішін бәрін көрдік, бәрі жақсы екен, іші заманауи типте салынған барлығы. Біздер оны көріп қайран қалбадыз. Мына салып жатқан құрылысшыларға мың да бір рахмет, істеп жатқан жігіттердің бәріне рахмет. Бүгін Дарсан ауылы тұрғылары үшін үлкен қуаныш. Себебі ауылымыздан жаңадан балалар бақшасы ашылмақта. Бұл біздердің мектеп ішкен мүмкіндіруші үлкеміз елу балаға арналған болып, ішіндегі инвентарларымыз, жұмсақ инвентарлармен толық тәмелленген. Тәрбиеленіп отырған балаларымыздың жетік нысан болып шығуына қолымыздан келгенше әрекет етеміз. Ақиқатында да елу орынға мөлшерленген бақшада тәрбиеленушілер үшін барлық қолайлықтар жаратылған. Келген меймандар оның ішкі мүмкіндіктері, қолайлықтарыменен де жақыннан таныс болды. Әлбетте бұндай жаңа ғимараттардың іске түсуіменен халыққа әр тәрбиеме қолайлықтар жаратылады. Соның менен аймақ бұқараларының бәндігі де тәмеленеді. Халықтың бәндлігін тәмелеу, қамбағалықты қысқарту мәселесі әр дайым хүкіметіміздің дұққат ұтыбарында болып келмекте. Міне осы мақсетте Тахиятас районында кем тәмеленген шаңарақлардың кіші бизнес жұмысын жолға қою арқалы олардың дәрімат табуына көмектесу мақсетінде және бір игілікті бастама әмелге асырылмақта. Тахиятас районында жұмыспенен бәнд болмаған бұқаралардың бәндлігін тәмелеу мақсетінде район хакімлігі һәм істермелердің жәрдемменен темір дәптерде тізімде тұрған һәм кем тәмеленген мың шаңыраққа кооперация тикарында 100 тауықтан беру ережелестірілген. Район хакімлігі қызметкерлері істермелер тарапынан райондағы бірқатар шаңырақларға жергілікті өзіміздің климатымызға бейімдескен тауықлар тарқатылды. Биылғы біздің мақсатымыз ана шу туманымызда ішсізлер қатарына кірген ахалығын мін та ханаданға 100 баш тауықтан тарқатыш. Бұ бойынша біз ішлерді башлаваргамыз, қазіргі күнді ханак тауықлар, өзлеріміздің ықылым климатымызға маслашқан тауықлардан на ахалыға 100-тадан тарқатып, тәдбіркар білен шартнама түзген халда, олардың тұқымларыны тәдбіркар тамандан сатып алынады. Хамда ана шу ішсіз ахалымыз күніге өзіге кәм дегенде 70-80 мың сомлық дарамат көрады. Бұны қысаплап шықсайк, бір айда бір ханаданға 2,5 миллионгече дарамат көрші үмкәнеті болады. Бұ әлбәтті халқымыз бұ тәшәбісімізді яқшы қабыл қылып адырыпты. Парандачылы кластерін тәшкіл қылып, Тахиятас туманында әзі ішілі аппан. Мен өзімді әзір 20 мүмін баш. Паранда бар, тұқымға кері башашкен. Әзір күпайтта шыны темір дәфтер, яшылар дәфтер, аяллар дәфтеріндегі бітті айлаға 100-ті тоғықтан 100 кіла емінен тарғады бері аппыз. Атап өту керек, бүгінгі күнге шекем районда 200 шаңыраққа тауықлар тарқатылған. Насиба Авезова райондағы темір дәптерде тізімде тұрған бұқаралардың бірі. Шаңыраққа 100 тауықтың тарқатылуы шаңырақлық істермелік жұмысын басылап алуға көмектесу үшін үлкен имканият болды. Қазір үшінде имканиятлар берілепті. Тәдбіркар тамағынан менге 100-ті тауық берілді. Мана шу имканияттан пайдаланған халда мен мана шу тәдбіркарлармен біргелікте, хамкорлікте ішлеп, өз фаалиятымны алып бармақчымын. Имканияттан тоғры пайдаланышқа харакет қыламын. Алдағы уақытлары район хакімлігі істермелерді кең қамтып алған алда районда шаңырақлардың құшшылық жөнелісінде істермелік жұмысын дауам еттіру үшін жәрдем беруді мақсет етіп алған. Районда әмелге асырылып отырған жұмыслар әрбір инсанның тұрмысын абат ету үшін зәрур шарайат там мүмкіндіктер жаратады. Хабарыңыз бар, республикамызда Өзбекстан жаслар форумы 2021 хаптелігі дауам етпекте. Форумның тикарғы бағдарлары жаслардың бәндлігін тәмелеу һәм іспілермелігін рауажландыру, IT һәм шет тілдерін үйренудегі басламаларын қолап қуатлау, бос уақытларын мазмұлы өткеру арқалы жоғары мәнәуиятлы һәм отанға садық жаслар әрекетін шөлкемлестіру болып табылады. Сондай-ақ ата-бабаларымыздан бізге мирас болып келатырған милли қадіретлерімізді жаслар санасына сіңдіруге де айрықша ітібар қаратылған. Жаслар арасында
командалық лақ ойынның өткерілуі сөзіміздің айқын дәлелі. Қараөзек районындағы Атшабар майданында бірінші мәртебе өткерілген ләждан тайырланған репортажымызды нәзіріңізге ұсынамыз. Тарихтан мәлім, ат жабысы, лақ ойыны белесулерінде шабандоздың күш-жігері, ар-намысы сынақтан өткен. Олар өз аймағының, өз ауылының абырайы үшін ат жапқан. Бұнда хақиқи мәртлік, сабырлылық әр тәрпілеме есеп қалынған. Бүгін міне осы қадіретлер жасар арасында өз көрінісін тауып отырғанлығы оғада қуанышлы. Командалық лақ ойынына республикамыздың барлық районларынан жасылар командалары мұрат етілді. Этібарлы тәрепі төрешілер құрамы тәріпінен 14 команда дізімге алынды. Дәслеп республикамызда бірінші мәртебе өткеріліп отырған жасылар арасындағы лақ ойынының салтанатлы ашылуы болды. Онда сөзге шыққанлар соңғы жылдары мемлекетімізде жасылар саясаты һәм оларға жаратылып отырған кең имканиятлар хақында айтып өтіп, бәрші командаларға үмітлер тіледі. Өзім 15 жасымдан бері атшауға қызығаман. Азыр 21 жастаман. 6 жылдан бері атшауыман өзім. Елімізде әр түрлі байрамла болады. Сұлада сыйлы-сыйлы орларды алып, мына қарызы келатын үлкен бір бәлендіге көтеріп атырмыз. Бүгінгі міне өткелген байрамда командалық ойында жақсы таярланғамыз. Командамыз менен Құда қалесе бүгін сыйлы-сыйлы орларды аламыз. Бірінші орында аламыз Құда қалесе. Бұндан соң екі айлауға ат шабар ойыны өткелді. Онда жас шабандозлар өзлерінің бар күшін, атты басқару қабілетін көрсетті. Бас байраққа даңқы дүйім жұртқа жайылған қараөзекті сейіс Шалабай Нұрыновтың ақылығы Рүстем Шалабаев ие болды. Жеңімпаздарға арнаулы сауғалар тапсырылды. Жасым 8-де, бірінші класымнан бастап ат шабамын. Бүгін екі айлауға шауып, бірінші орынды иеледім. Атаман құсаған менім шабандоз болам. Бұндан соң бәршие командалар лақ ойынын баслау үшін жиналды. Төрешілер тәріпінен ойын қағидалары және бір мәртебе түсіндіріп өтілді. Солай етіп, Қараөзек һәм Тақтықөпір командалары баслап берген ойынлар қызғын давам етті. Тарихтан мәлім, бұл ойын көшеге көше, қауымге қауым екі болмаса, ауылға ауыл болып белдескен. Лақ ойыны Орта Азия халықтарының тарихи глобалдық мүлдем ойынларының бір түрі. Тикарнан жеңіс һәм зүрәт байрамы, той һәм сейілдер мүнәсібетімен өткелген. Ал бүгін болса жасылар форма хаптелге шеңберінде дәслепкі рет өткелмекте. Мен Қараөзек районының шеткі аймағында командалық ылақ ойыны спорт жарысы өткеріліп жатыр. Қоңсы районларымыздан 16-ға жақын командалар қатынасып, жасыларымыз 200-ден астам жасыларымыз осы жарысқа қатынасып жатырды. Мен ойлаймын, биылғы жыл жұмағына бағышланған бұл жасылар форумы бұл жасыларымыздың кеулінде, жүрегінде бір қандай да бір өзгеше сезімді оятады. Һәм бұл ылажыларды өткеру арқылы біз кейінгі жылы қайсы жасылармен қандай ылажыларды өткізуіміз керек, яғни форумда өзінің бастама ұсынысларын бізді тыңдаған қалды, кейінгі жылдар дауамында біз соны ылажылар режимімізге қосамыз. Яғни әр бір жастың әр қандай пікір ұсынысы біздерге жүде ахметлі болып есепланады. Себебі құрметті жұрт басшымыздың міне жастар мен ісінің жаңа системасын енгізу бойынша әр бір махалледе жастар ісі агенттігі уәкілі жаңа штаттар енгізіліп отырды. Бұл турдан тулы вертикаль система болып есепланады. Һәм біз енді махалледегі әр бір жастың қандай машқаласы бар, қандай ұсыныс пікірлері бар, біз махалледегі уәкілдеріміз арқалы турдан туры біз өзіміздің ертеңгі, яғни кейінгі жылдың іс режимін белгілеп, жастар арасында осы ватанпарварлық, мүлі идеологияны сыңдыру, сондай-ақ оларды ілімге, білімге, информационный технология сондай-ақ міне ұмытылып баратқан мүлі ойларымызға қамту болып есапланады. Сон үшін мен ойлаймын, бұл форум еледе бір жоғары кейпиятта өтеді. Бәрші Қарақалпақ жасыларын, бүткіл Өзбекстан жасыларын сол форумда белсене қатынасуға шақырып қаламын. Бұл ойындар көпшіліктің бақты, әуметі үшін күресуге, бірлікте, ауызбіршілікте болуға үйретеді. Хадал ойнау, хадаллық пенен женіске ерісу үшін бар күші менен ойынға кіріскен. Өткелген белесулерге жас мүлі гвардияшылардан да командалар қатынасып, мүнәсіп әрекет етпекте. Осы асышты жарыс спортларында Қараөзек районы мүлі гвардиясынан ек команда қатынасып атыпты. Әзірде мүлі командаларымыз нәтижелер жаман емес, мүлі ек командамызда жеңімпаз болды. Мүлі жас спортшыларға алдағы ат спорт жарыстарында
Өмметлер тілейміз. Бұнда жарыстардың өткелу әлбетті жәмнесіфеген, бұл шүрген жарыстардың келешекте бәнтілген тәмелі, олардың аты спортына болған қызық ұшылған араважландыруды өзің үлесін қосады деп ойлаймыз. Қызғын белесу, кескін қарама қарсылықлар менен өткен ойын жұмағында бірінші орынды Қараөзек районы ішкі істер бөлімі командасы, екінші орынды Қараөзек ауыл бұқаралар жиыны командасы, үшінші орынды Өзбекстан Милли гвардиясы Қараөзек районы қорғау бөлімі командасы жеңіп алды. Сондай-ақ лақ ойыны аламан түрінде де өткелді. Бәрше жеңімпаздар шөркенместірушілер тарапынан қымбат бағалы сауғалар менен сыйлықланды. Солай етіп командалық лақ ойыны жеңімпазы болған команда Бұқара уәлаятында болып өтетін Өзбекстан республикалық басқышына жолдама алды. Таң азаннан кімдір жұмысқа, кімдір тойға ал және кімдер тұр, тұрмыс ғалма-ғалыменен жолға атланамыз, әмде өз-өзінен жол харекеті қатынасушысына айланамыз. Бірақ арамызда ітібарсызлығымыз ақыбетінде жол транспорт хадисесінің себепшісі болып атырғанларымыз да бар. Осындай ләжлардың алдын алу мақсетінде Қарақалпақстан Республикасы жол харекеті қауіпсізлігі басқармасы қызметкерлері тарапынан өткерілген нәубеттегі рейд ләжі Беруни районында болып өтті. Гүзар жолларда тұрақлы түрде тиісті тарауқа негелер тарапынан рейд ләжлары өткеріліп, ескертулер беріліп атырғалығына қарамастан, автотранспорт басқарушылары тарапынан қағыда бұзарлық халатлары ұшырасуы дауам етіп атыр. Қарақалпақстан Республикасы ішкі істер министрлігі жол харекеті қауіпсіздігі басқармасы қызметкерлері тарапынан Беруни районында өткерілген рейд барысында автомобильді жүзсіз басқарғандар көпшілікті құрады. Автомобиль басқарушының хүжеті саз емес, я спиртлі ішімдік ішкен, яқы болмаса, қайсыдыр жол харекеті қағидасына тұр келмейді ғын тарифі бар болғалықтан да автомобиль басқарушылары патруль қызметкерлерінен қашады. Жол патруль қызметкерлерінің үркуіне бойсынбастан қашып кетемен деген ниетпенен тезлікті асыруы және бір бақсы санесенің келіп шоуына себеп болмайды деп кім кепілік береді. Рейд тауымында автомобильдің қаптал айналарына рұқсатнамасыз пленка басқан қағыда бұзарларды іркілді. Сіремес соңғы уақытлары өз айыбын мойынламастан жол патруль қызметкерлерінің әрекетлерін дұрыс болсын қате болсын өз бетінше камераға түсіріп социалдық тармақларға жайластыратын тырнақша ішіндегі шала блогерлер де көбейіп кетті. Сіз экранда көріп тұрған мына кадрларда бұған бір мысал. Рейд тауымында автомобильді спиртлі ішімдік ішіп басқарғандар да патруль қызметкерлері тарапынан іркіліп, тиісті тәртіпте әкімшілік баяндама рәсімделіп, автотранспортлар жәрима майданшаларына қойылды. Жол транспорт хадисесінің алдын алуға қаратылған үгіт-насихат ләжлары тәсір етпейді оны басқарушылар үшін міне осы сияқты әмели шаралар қолданылып жатыр. Құрметті бұқаралар, жолаушылар һәм автомобиль басқарушылары жол харекеті қағидаларына әмели тек, себебі жол қағидасы өмір пайдасы. Дүрі төшек жәмәтіміз бенен біргелікте сіздің нәзеріңізге ұсынбақшы болғанларымыз ұсылардан әбарат еді. Алдында сізлерді хауар айы жөніндегі мағлұматлар күтпекте. Келесі эфир арқалы көрсікенше сау саламат болын. Қарақалпақстан хауар айын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 12 декабр күні республикамыз аймағында хауалаға тұтыласып, жауын шашын болады. Жауының зі қарға айланады. Самалдың бақыты арқа шығыстан секундына 8-13 метр тезілігінде еседі. Айрым орларда самалдың тезілігі күшейіп 15-20 метр секундға шекем жетеді. Үстірт тегісілігінде хауаның температурасы түнгі уақытлар 3 градус суықтан 2 градус тарапында жылы, күндіз 2 градус суықтан 3 градус тарапында жылы болады. Мойнақ қоңырат амбұзат аурайларында түнде 1 градус суықтан 4 градусқа шекем жылы, күндізгі уақытлары 5 градус жылы. Қанлыкөл Шоманай Қожелі аурайларында 5 градус жылы, күндіз 1-6 градус жылы. Тахитас Кегелян Нүкіс аурайларында 5 градус, күндіз 1-6 градус жылы. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай райулары мақларында түнгі уақытлары 1 градус суықтан 4 градус тарапында жылы, күндіз 5 градус жылы. Амударья Беруни елік қала һәм төрткөл райуларында түнде 1-6, күндіз уақытлары 2-7 градус жылы болады. Ал Пайтақтымыздың Нүкіс қаласында болса, түнгі уақытлары 2-4 градус, күндіз 3-5 градус жылы болуы күтіледі.